Я донор болу басқа адамның өмірін құтқару. Әрпесіміз айтпақшы, сіз де донор атанып, ерлікке пара-пар қадам жасай аласыз. Ал енді қымбат көрермен, бағдарламамызды студияға шақырылған арнайы мейманымызбен жалғастырғымыз келіп отыр. Бүгін төрімізге Қазвак вакцинасын жасауға өлшеусіз үлес қосқан ғалым, биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты зертханасының меңгерушісі Қуандық Дәулетбайұлы келіп отыр. Ассалаумағалейкум, алейкум, қайырлы таң, Қуандық мырза, қош келдіңіз. Көргенімізге қуаныштымыз бірінші кезекте. Енді осы отандық вакцина туралы бүгін әңгімелессек. Биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты осы жерде әзірленді. Бұл институт турасында толығырақ айтып берсеңіз, білімше әртүрлі қауіпті инфекцияларға қарсы вакцинаның 27 миллион вакцинаны жасаған екен расымен де. Осы турасында айтып өтсеңіз. Рахмет, алдымен сіздердің осы шақырғандарыңызға. Жалпы биологиялық қауіпсіздік проблемалар ғылыми зерттеу институтының тарихын қысқаша айтып өтсек, бұл 1958 жылы мынау кеңес одағы кезінде біздің сол елдің оңтүстік аймағын биологиялық қауіп қатерден сақтау мақсатында құрылған институт болатын. Сол жер сол кезеңнен бері үлкен яғни үлкен шағын ғана зертхана үлкен ғылыми орталыққа айналды. Көптеген жаңағы зерттеу жұмыстары жасалып, осы биологиялық қауіпсіздік мәселелері туралы көптеген зерттеулер жасап, сол жөнінде үлкен өндіріске вакциналар енгізілді. Енді ол жерде көптеген ғалымдар жұмыс істейді. Сол ғалымдардың ниетін, аманатын арқалап осы неге бағдарламаға келіп қалдық. Енді вакцинаға келетін болсақ, шынымен де биологиялық қауіпсіздік проблемаларын ғылыми зерттеу институты көптеген мынау медицина саласында, ветеринария саласында көптеген вакциналар шығарылады. Тіпті халықаралық деңгейде келісімшарттар да бар екен, иә? Иә, болған. Ол бұл вакциналар атап айтатын болсақ, мынау адамға қарсы, мынау жаңа адам құс тұмауына қарсы, тұмау вирустарына қарсы адамның вакциналары бар. Туберкулез вакцинасы шығарды осы жерде, бруцеллез вакцинасы шығарды. Оның барлығы жаңа технология, рекомендантты жаңа векторлық вакцина бойынша жасалды. Одан бөлек мынау ветеринария саласы бойынша көптеген 60-ға жуық вакциналар мен диагностикалар дайындалған болатын. Қазіргі кезде мынау ветеринария саласы бойынша осы қауіпсіздік мәселелерін қамтамасыз ету бойынша көптеген вакциналар қазіргі таңда шығарылып, осы еліміздің осы ветеринария саласындағы қызметті өтеу үшін сол мақсатта вакциналар шығарылады. Түсінікті, енді жақын арада мемлекет басшысы да келген екен, иә, сіздерге, институттарыңызға. Енді негізгі мен ойымша қалың көпшілік бұл институтты Қазвак вакцинасы арқылы білді, қалың көпшілікке, көршілерімізге тіпті тарады, өзге мемлекеттерден де тапсырыс келіп жатыр. Енді осы Қазвак вакцинасы туралы әңгіме қозғаса, мен өзім Қазвак салдырдым негізінен. Неліктен екенін білмеймін, енді көптеген оқыдым, әр вакцинаны салыстырдым, жеңіл болды маған. Сол осы қызықтырды және де инактивтелінгені басты айырмашылығы ма осы басқа вакциналардан? Сол турасын айтып өтсеңіз, Қазвак туралы. Қазвак вакцинасы осы әзірлеудің бір ерекшелігі ол инактивтелген технология бұл вакцинаның. Яғни вирус өлі ішінде. Өлі ішінде, иә. Тірі вирус жоқ бұл жерде. Бұл басты несі, бұл технология бұрыннан өзін өзін дәлелдеген, ақтаған, қауіпсіздік жағынан да, тиімділік жағынан да өзін өзін ақтаған технология. Бұл бұрыннан әлемде қолданып жатқан технология. Алғаш осы вакцинаны дайындаған кезде біз осы технологияға көп мән бердік. Өйткені бұл вирус бізге белгісіз болды. Сондықтан өзімізді бұрыннан білетін технологияны қолданайық деп шешкен болатын. Бұдан бөлек 4 вакцина дайындалып жатыр. Енді осы инактивтелген вакцинаның басты ерекшелігіне келетін болсақ, бұл жерде коронавирустың өзінің нағыз вирусынан дайындалған. Бұл жерде тірі вирус жоқ, бұл жерде өлтірілген вирус. Ол адамға, адам организміне қауіпсіз вирус бірінші жағы. Екінші жағы, бұл жерде жаңағы структуралық вирустың бүкіл құрылымы сақталған. Сондықтан иммуногенділік жағынан да, тиімділік жағынан да бұл артықшылық деп есептеймін. Одан бөлек тағы да Қазвак вакцинасының тасымалдау талаптары ыңғайлы. Бұл яғни біздің Қазақстанға келет, яғни кез келген 2-8 градус температурада тасымалдай беруге болады, сақтауға болады.
осындай артықшылықтар бар. Және тағы бір артықшылығы, қазір мынау вирус мутацияға, өзгерішке ұшырауға бейім деп айтып жатырмыз. Түрлі штамдары бар. Штамдар шығып жатыр. Бұл егер мысалға қазір енді қазір вакцинасы Дельта болсын, Британ штамы болсын, басқа да үнді штамдарынан сақтайды. Бірақ дегенмен де бұл ары қарай өзгеріске қатты ұшырайтын болса, біз дер кезінде бұл штамның құрамын өзгертуге ыңғайлы технология. Кез келген уақытта мысалға өте бір агрессивті сондай бір мутация пайда болатын болса, вариант пайда болатын болса, біз соны дер кезінде бөліп алып, бір дереу вакцинаның құрамын жаңартып, ары қарай тиімділігін жоғары бір қалып ұстап тұруға. Яғни әр штамға тез бейімделеді ғой. Тез жаңағы өзгертуге ыңғайлы бұл технология. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, коронавирус вирустың өзін алып, солай өлі қылып, өлтіріп ол вирусты солай жасалды деп. Енді менің білуімше, мен оқуымша, осы ең алғашында вирусты зерттеу барысында, енді вирусты алып келу үшін Алматыға өзіңіз бардыңыз. Алғаш ауырған адамдардан осы вирусты алып, институтқа алып келдіңіз. Енді осы ауыр миссия турасын айтып берсеңіз бізге. Енді ол жерде ол вирустың не екенін, қандай екенін ешкім білмейді. Барлығы қорқытты ғой расымен де. Бұл енді кешеден бері айтып жатырмыз, алдында да айтып жатырмыз. Бірақ дегенмен де біз алғаш бізге сол үкімет тарапынан, мемлекет басшылығы тарапынан осы вакцинаны дайындау жөнінде жарлық түскен кезде біздің бас директорымыз Күнсұлу Дәлтонқызы барлық осы сол институттағы белді атақты ғалымдарды жинап, өзіміздің сөйтіп қалай қандай вакцина шығарамыз деп талқыға салған болатынбыз. Сонда ең басты артықшылық осы инактивтелген вакцинаға басымдылық берілді. Одан бөлек жаңа айтып отырмын, 4 вакцинада жасаймыз деп, жасап жатырмыз деп. Сол вакцинаны дайындау үшін алдымен штам керек болды. Ең басты штам. Ол өйткені біз штам қолымызда жоқ. Ол вирус Қытайда шығып жатты алғаш рет. Әлемге таралып жатты. Біздің қолымызда штам жоқ. Қалай дайындаймыз? Сол кезеңде енді біздің бас директорымыз Күнсұлу Дәлтонқызын көп толғандырса керек. Сол күні біздің қазақ елімізді карантинге жапты ғой. Сол уақытта штамды қайдан аламыз деген кезде сол қатты толғандырған болу керек. Түннің мезгілінде звондап, осы кешірім өтінемін, осындай біз Алматыға шұғыл жиналу керексіз бір сағаттың ішінде деп сөйтіп алып. Алматыда алғаш ауырғандар пайда болған кезде. Сол кезде. Содан жаңағы полицияның сопровождениесімен түнгі 3-те шығып кеттік Алматыға. Алматыда енді тым жым-жырт, қала бір көшіп кеткен сияқты, ештеңе жоқ. Сондай бір қызық кезең болды. Соны барып алып келдік, алып вирусты лаборатория алып келіп, оны арнайы киімдермен киіп, сақтық шараларын сақтай отырып, сол вирусты алғаш рет жасуша өсіндісінен қолдан өсірілген пробиркаларда соған адамдардан алған клиникалық материалдан вирусты бөліп алған болатынбыз. Бұл бір енді ауызға айтуға оңай болғанмен үлкен бір күрделі процесс. Вирус ол бөлінбей қалуы да мүмкін. Біздің бақытымызға қарай бөлініп, сол вирусты бөліп алып, оны зерттеп, коронавирус екенін анықталды. Оның гендік тұрғыда зерттеп, расшифровка жасалып, сол коронавирус екенін анықталып, ары қарай вакцина жасауға кірісіп кеттік. Бірнеше кезеңнен өтті. Осы кезең турасында, әр кезең туралы бір қысқаша-қысқаша айтып өтсеңіз, адамға салынғанға дейінгі кезеңдер турасында. Бұл енді алғашқы бірінші кезеңі сол вирусты бөліп алу болатын. Ең алғашқы. Ол вирус бөлінбей, біз инактивтілген технология вакцинаны дайындау мүмкін емес. Сондықтан біздің бақытымызға вирусты бөліп алдық. Сонда біз алғаш, енді былай қарасаңыз, біз қуанғанымыз, енді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Вирус бөлініп алынды, одан кейін оны гені зерттелді. Содан кейін оны өлтіру керек болды. Енді вирусты. Оны химиялық заттармен өлтірдік. Оны өлтіргенде оның параметрлер бар. Ол вирусты толық жойып жүрмей, оның жаңағы құрылымын сақтайтындай қылды. Солай қылды. Оның жаңағы аялап дейді ғой, солай вирусты сөйтіп, өзінің құрылымын сақтай отырғандай қылды. Солай өлтіреді. Сосын оны өлтіріп, жаңағы не қылғаннан кейін, процесс жүргеннен кейін, оны тазалау процесс жүргізіледі. Химиялық заттардан, құрамындағы артық заттардан тазалау, ол тазалау процесі 4 кезеңнен өтеді. Сол 4 кезеңден өткеннен кейін вирус таза вирустың өзі алынады, сосын оған
иммунитетті қуаттандырғыш зат қосылады. Сосын міне осы қосымша компонент. Компоненттер қосылып, сосын оны алғашқы зертханалық жаналыға жасалды. Сынақтар басталады. Иә, сонда әріптестеріміз айтып отырады, шыққанның жағдайын, зертханалық жаналардың жағдайын бақылау біз үшін бір қызықты болды. Қалай болды, оларда қандай процесс болып жатыр? Барлығын салғаннан кейін күні-түні ұйықтамастан соны қадағалап, қарап, температурасын өлшеп, сөйтіп жазып отырдық. Енді сынақтардан кейін, мен білуімше, жануарларға сынақтар өткізіп болғаннан кейін, адамға салуға болады дегеннен кейін, институттың ішіндегі 8 адам өз еркімен салдырды. Осы 8 адам құрамында сіз барсыз ба? Кімдер болды? 8 адамның құрамында өкініш көрі мен өзім болған жоқпын. Ол кезде сол вируспен жұмыс жасау барысында мен симптомсыз ауырған шығармын деп ойладым. Енді менде ол кезде иммунитет пайда болды сол неге, вирусқа қарсы. Бірақ өзім сезген жоқпын. Ол енді 8 ғалым... Антитела бар сол? Антитела бар, иә. Өзіміз бұлар биологиялық қасиеттері толық зерттелмеген вирусқа қалай, біреулерге қатты ауырды, біреулері ауырған жоқ, сондай бір қызық вирус болды. Сол 8 ғалымдарымыз сол зертханалық жануарларға жақсы нәтижелер алынғаннан кейін өздеріне тәуекелге барып өздеріне салды. Өйткені ол кезде тірі вируспен жұмыс жасап жатқаннан кейін өзімізді өзіміз қамтамасыз ету керек болды. Сосын тәуекелге барып, ол өйткені өзіміз жасадық қой, өзіміз көріп отырмыз, сапасын білеміз. Сондай жаңағы өздеріне салды. Ол кісілердің енді атын атап айтса да болатын шығар. Ол өзіміздің бас директоріміз Күнсұлу Далтонқызы. Сол кісінің ғылым жөніндегі орынбасары Ерғали орынбасарұлы, өндіріс жөніндегі орынбасары солар өздері бастап салды. Одан кейін сол Лесбек Бекболатұлы деген профессор, Мұхит Бармағұлы, Берік Мұхитұлы, Күләсян Тұрлыбайқызы, осындай белді-белді ғалымдар өздері бірінші өздеріне салды. Енді айта берсек. Қандай керемет, расымен жауапты сәт, басшылық өзі бастап, сынап өздеріне салып көрді. Қазір шүкір бүкіл Қазақстан, тіпті жақын көршілерімізде, өзге мемлекеттерде осы Қазвак вакцинасының тиімділігін бағалап, тапсырыстар беріп жатыр. Бірінші кезекте бұл бүкіл институт құрамының, басшылығының, қызметкерлерінің, сіздердің арқаларын, сондықта да халық үшін, қызметтерің үшін алғыс білдіреміз. Бүгін уақыт бөліп келгеніңіз үшін, біздің Таңшолпанның көрермендерімен осындай қызықты оқиғалармен бөліскеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Тек қана табыс тілейміз жұмысыңызда, отбасыңызда амандық. Рахмет сізге. Қуандық Мырза. Ал әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет. Алғыс білдіреміз, рахмет. Енді бағдарламаны өзге тәулік ішінде өткен ақпараттармен жалғастырайық. Бүгінде елімізде коронавирусқа шалдыққандар саны азайып, жағдайы тұрақталып келеді. Бұған пандемия басталған сәттен вируспен күрескен науқастарды емдеудің клиникалық хаттамаларын әзірлеген дәрігерлер мен ғалымдар өлшеусіз үлес қосқаны белгілі. Күні кеше Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінде ауқымды жиын өткен. Онда отандық және шетелдік ғалымдарға Төрегелді Шарманов қорының халықаралық сыйлығы табысталды. Сыйлық иегерлері медицина саласының дамуына атсалысып, алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсеткен мамандар, сондай-ақ бірнеше адамға ақшалай сыйлық пен арнайы дипломдарға ие болды. Бүгінгі күн негізгі маған өте маңызды күн. Біз халықаралық Төрегелді Шарманов атындағы премияны бізге ұсынып отыр. Біз тек қана хаттанама жазған жоқпыз. Біз дәрігерлерді, көп дәрігерлерді осыны үйретіп, содан кейін үлкен көп жұмыс атқардық. Мысалға консультация, консилиумдар өткіздік. Тек қана сырттағы дистанционно емес, және де қызыл зонаға кіріп, науқастарды қарап, сол науқастарға емді қалай қолдану керек, сонда жұмыстарды менің коллегаларым атқарып жүр. Сонда яқы кеше Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің 25 жылдық мерейтойы аясында қоғам қайраткері Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бірінші шақырылым депутаты, саяси ғылымдар докторы, профессор Наубатқалиұлы атындағы аудиторияның ашылу салтанаты өтті.
Айтулы шараға қоғам қайраткерлері мен ардагер ұстаздар, университет пен факультет басшылығы, саясаттану кафедрасының оқытушы профессорлар құрамы қатысты. Нобат Қалиұлы, саясаттану ғылымдар докторы, Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің саясаттану кафедрасының профессоры, Қазақ КСР-нің ағарту ісінің үздігі, Қазақстанның білім саласының құрметті қызметкері болды. Саяси жүйе проблемалары, демократия, парламент, саяси партиялар, қызметі жөніндегі еңбектердің және Қазақстан парламент, парламентаризмі, саяси талдау атты ғылыми монография мен 60 ғылыми еңбек жазып қалдырды. Нәубет Қали, белгілі білім, ғылым және қайраткерлік саяси саласының үлкен тұлғасы. Бүгін Еуразия ұлттық университетінде ашылып жатқан аудитория тек қана ол кісінің мұрасын жинақтау мен оны сараптау қазіргі жастарға жеткізу бағытындағы істер ғана емес, сонымен бірге осы жерде бүгінгі Нәубет ағамыздың өзіне аманат еткен жастардың белсенділігі, жастардың отаншылдығы, жастардың елге деген сүйіспеншілігі сол жолдағы ойларын, пікірлерін ортаға салатын алаң болады деп есептейміз. Оның мұрасы ұрпақтан ұрпаққа тарап, өзінің бір игілікті әсерін тигізе берсе деген ойымыз бар. Тағы бір жаңалық. Бас қаламыздағы ұлттық академиялық кітапханада Орда ертегілері кітабының тұсаукесер өтті. Кітап ұлттық және адамзатқа орта құндылықтарды жаңа технологиялар форматына икемдеп, аңыз ертегілерді санаға сіңіруді мақсат еткен Ордаген жобасы аясында жарық көрген. Идея авторлары алдағы уақытта тағы жарық көретін ертегілердің санын 10 мыңнан асыруды көздеп отыр. Кітапта жаңа авторлар мен әлем халықтарының ең үздік ертегілері жинақталған. Айта кету керек, 1000-ға жуық ертегі мен оның аудио нұсқасы арнайы қосымшада да қол жетімді. Балаларға ұсынатын контенттің басты ерекшелігі оның заманға сай болуында. Биылға жоспарлаған 30 кітаптың 10 әкелдік. Бүгінгі шараға жылдың соңына дейін тағы да үлкен несін жасаймыз, презентациясын жасаймыз. Бұл кітаптар сериясының ерекшелігін айтатын болсақ, біріншіден бұл жай ғана ертегі емес, бұл белгілі бір деңгейде жаңа құндылықтарымызға негізделген, жаңа біздің қоғам үшін приоритеттегі құндылықтарға негізделген сондай бір акцентте жазылған ертегілер десек болады. Одан кейін бұл кітаптарда біз барынша мына технологиялық интеграцияларды көбірек жасауға тырыстық.